армысыздар ағайын, эфирде әлем тынса. Дүйсенбі күні Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің шұғыл отырысы өткен болатын. Франция бастамашы болған жиында Сириядағы ахуал талқыланды. Осы айда қауіпсіздік кеңесіне Қазақстан төрағалық ететіні белгілі. Күн тәртібінде Гута, Идлиб және Африн аймақтарындағы жағдай қаралды. Қатысушыларды мазалағаны 20 қаңтарда Түркия Сирияның Африн ауданында Зәйтін бұтағы деген атаумен күрд жасағына қарсы операция бастағаны белгілі. Шараның алғашқы күні Түркия әуе күштері 100-ден аса нысанды жойғаны мәлім. Қазақстанның ядролық қарусыз әлем лаңкестікпен күресудің механизмін құру бастамалары әлемге өте қажет. Бір жыл ішінде қауіпсіздік кеңесінде тұрақсыз мүше ретінде бірталай істі тиянақтады. Әсіресе Сириядағы жағдайға байланысты өткен Астана процесі оң нәтиже берді. Бұл халықаралық бейбітшілік және қауіпсіздікке қосқан Қазақстанның тағы бір үлесі. 25 қаңтар күні Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің Қазақстанның төрағалығымен өткен кезекті жиынында ұйымның таяу шығыстағы бейбіт процестер жөніндегі үйлестірушісі Николай Младенов халықаралық қауымдастық палестиндік және израильдік көшбасшыларды келіссөз үстеліне отырғызуға тырысуы керек деген ұсыныс жасады. Соңғы оқиғалар аймақтағы жағдайды ушықтырып жібергеніне қарамастан, бұл мәселені ерте ме кеш пе шешу қажет және оны әрі қарай да кейінге қалдыра берудің керегі жоқ. Себебі осы екі елдің арасындағы келіспеушілік көрші мемлекеттер мен тіпті әлемдегі ахуалға кері әсер етіп жағдайды ушықтырып отыр. Сондай-ақ ол Біріккен ұлттар ұйымының таяу шығыс мәселесі жөніндегі агенттігінің палестиндік босқындарға көмектесу жөніндегі қызметіне енді ақштың қаржыны азырақ бөлетіні туралы шешіміне қатысты алаңдаушылығын да білдірді. Оның пікірінше мұндай шешім аймақтағы тұрақсыздыққа алып келуі мүмкін. Корей түбегіндегі шиеленістерді шешуді Қазақстан делдалдығы құптарлық қадам. Ал Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы Антонио Гутерришпен өткен кездесуде Украина мен Иран түйткілдерін шешу үшін көмек сұрады. Осыдан Қазақстанның халықаралық саяси аренада қандай рөл атқаратынын көруге болады. Бұл әрине Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбегі және Қазақстанды осындай дәрежедегі келіссөздерді жүргізе алатын ел ретінде мойындау. Президент ядролық қарудан бас тарту керектігін баса айтты. Қазақстанның таяу шығыста ядролық қарусызданған аймақ құру туралы бастамасы жақсы ұсыныс. Менің ойымша ол үшін қолдан келгеннің бәрін жасау керек. Елдер арасындағы сенімді қайта орнатып, атомдық қарудан бас тартуға қол жеткізу қажет. Осы аптада таяу шығыстағы жағдай бұрынғыдан да ушыға түсті. Оған Америка Құрама Штаттары Тель-Авивте елшілігін Иерусалимге келесі жылдың аяғына дейін көшіреді деген мәлімет себеп болды. Бұл жөнде Израильге ресми сапармен келіп, жергілікті Кнессетте сөз сөйлеген ақштың вице-президенті Майк Пенс жариеткен еді. Алайда оның мұндай мәлімдемесі парламенттегі Біріккен араб тізімі фракциясы мүшелерінің наразылығын тудырды. Кнессет күзеті ашуға бұлыққан депутаттарды залдан шығарып жіберіп, Израильдің бұл істе қандай бағыт ұстап отырғанын көрсетіп берді. Алдағы апталарда біздің әкімшілік Иерусалимде елшілік ашуға қатысты нақты жұмыстармен айналыса бастайды. Иерусалим Израиль астанасы. Дональд Трамп бұған дейін мемлекеттік департаментке дипломатиялық миссияны ауыстыруға қатысты алдын ала дайындық жұмыстарын бастауды тапсырған болатын. Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі Қазақстанның төрағалық етуімен Сирияда химиялық қарудың қолданылуына байланысты кезектен тыс отырыс өткізді. Кеңес мүшелері 22 қаңтарда шығыс Гутада жасалған шабуылды бірауыздан айыптады. Бірақ химиялық қаруды кімнің қолданғанын зерттеу механизмдерін құру үшін кезекті рет бір байламға келе алмады. Бұл жолы Ресей тексеру жүргізудің жаңа жобасын ұсынған еді. Алайда ақ шоған келіспеді. Бұған дейін ақштың жобасын Ресей қабылдамай тастаған болатын. Айта кетейік, шығыс Гутадағы шабуылдан кейін ақштың мемлекеттік хатшысы Рекс Тиллерсон бейбіт халыққа қарсы химиялық қаруды Сирия билігі қолданды деп Башар Асад билігін айыптады. Оған қоса бұл қайғылы оқиғаға Ресей жауапты деді. Ал ресейліктер ақш Сириядағы саясатты өз жағына шығару үшін негізсіз жала жауып отырғанын мәлімдеді. Өз кезегінде Сирия үкіметі де ақштың таққан айыбын жоққа шығарып отыр. Біз түсініспеушілікті доғарып халықаралық тергеу органын құруды ұсынамыз. Ол нақты әрі сенімді айғақтарға негізделіп, химиялық қаруды қолданушылар туралы дәлелдерді қауіпсіздік кеңесіне беруі тиіс. Бірақ тергеу ұйымында саяси шиеленістерге қатысы жоқ.
білікті мамандар жұмыс істеу керек. Ресейге нақты айғақ қажет емес, олар бізді адастырмақ. Өйткені дәлелдердің барлығы химиялық қаруды Сирия билігі қолданғанын растайды. АқШ пен халықаралық ұйымдар мұндай алдауға көнбейді. Біз химиялық қару қолданғандарды жауапқа тартпайынша тыным таппаймыз. Бірақ Сириядағы Асад режимі халқына қарсы осы қаруды қолдануын доғарар емес. Түркия өткен аптаның аяғында Сирияда үлкен әскери операциясын бастаған еді. Түрік қарулы күштерінің 72 ұшағы Шам жерінде күрттерден құралған әскери жасақтарға соққы берді. Бұған қарсылық ретінде күрттер Түркияның Сириямен шектесетін аймақтарын зеңбіректермен атқылаған. Бейнематериалға кезек берсек. Әскери операция Сирияның солтүстік батысындағы Африн ауданында өткен сенбі күні басталған болатын. Зәйтүн бұтағы деп аталатын шабуылды ұйымдастырудағы мақсат аймақты қадағалайтын күрттердің халық қорғаныс күші жасағын ауданнан шығару. Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған оларды лаңкестік ұйым деп атап, олардың көзі жойылса аймақта бейбітшілік пен тұрақтылық орнайтынын айтқан еді. Түрік қарулы күштері басшылығының мәліметінше дүйсенбі күні ақ әуе күштерінің 72 ұшағы күрд жасақтарына тиесілі 113 нысанның 108-ін бомбалаған. Сол күні түрік армиясына құрлық әскерлері қосылып, 150 әскери техника жұмылдырылған. Африн операциясы құрлықта басталды. Манбиджде бізге берілген уәде орындалған жоқ. Сондықтан бізге қарсы ешкім ешнәрсе айталмайды. Біз адым-адым Ирактың шекарасына дейін елімізге қауіп төндіріп тұрған ланкестердің көзін жоямыз. Ал түрік қарулы күштерінің Африн аймағына жүргізген зәйтін бұтағы әскери операциясына қарсылық көрсеткен Сириядағы күрд жасағы Түркияның Хатай және Килис провинциясына зеңбірекпен оқ жаудырды. Бір адам қаза тауып, 47 адам жарақат алды. Жергілікті муниципалитеттің мәліметінше атылған 11 зеңбірек оғының 9-ы аудан орталығына түсіпті. Соның кесірінен 15 көлік, 4 тұрғын үй мен 10-нан аса ғимарат қираған. Түркияның қорғаныс ведомствосының мәліметіне сүйенсек, апта басында Түркияның әуе күштерінің 32 ұшағы күрд жасақтары мен Ирак пен Левант ұйымы содырларының 45 нысанын жойыпты. Ал құрлық әскері Африннің 5 шақырым аумағын қоршап, 11 ауыл террорлық топтан азат етілген. Енді ол ауылдар еркін Сирия армиясының бақылауына өтіпті. Алайда Анкараның әскери іс-қимылын ресми Дамас қатаң сынға алды. Аймақтағы көршілес Иран және АқШ бастаған НАТО-дағы одақтас елдердің бірқатары таяу шығыстағы ахуалдың ушығып кетуіне алаңдаушылық білдірген. Сол себепті дүйсенбі күні Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесі Сириядағы жағдайға байланысты шұғыл отырыс өткізді. Біздің мақсатымыз елімізде жүрген 3,5 миллион сириялық бауырымызды өз отандарына қайта жіберу. Күрдістан жұмысшы партиясы, демократиялық бірлік партиясы, халықты қорғау жасағы, бірін қалдырмай көзін құртамыз. Бұдан кейін түрік әуе күштері әскери операциясы аясында Сирияның солтүстігінде Манбидж қаласында орналасқан күрд жасақтарының қару-жарақ қоймасы мен логистикалық орталықтарын атқылады. Түркия бас штабының хабарлауынша ұшқыштар стратегиялық маңызы бар 47 нысанды жермен жексен еткен. Жалпы әскери іс-қимыл басталғалы бері күрд сепаратистері мен Ирак және Левант лаңкестік ұйымының 287 содыры мерт болған екен. Сондай-ақ қарулы қақтығыс кезінде осы күнге дейін Африннің 10 шақты бейбіт тұрғыны мен Түріктің 5 жауынгері қаза тауыпты. Алайда бұл әскери шараның шекарамен шектесетін аймақ толықтай күрд жасағынан азат етілгенше жалғасатыны мәлімделген еді. Барыш пе истикрар. Аймақта тыныштық, бейбітшілік пен тұрақтылық орнату мақсатында ынтымақтастық құруға әзірміз. Өйткені аймақ үшін АқШ, Ресей, Түркия мен Иранның бірлесіп әрекет етуі өте маңызды. Біз бұл ұстанымнан еш айныған емеспіз. Қайта үнемі айтып келеміз. Қазіргі таңда Зәйтүн бұтағы әскери операциясы барысында әуе кеңістікті пайдалануда ешқандай мәселе жоқ. Қажеттілігімізге орай қолданыла береді. Жалпы бұл Түркияның Шам еліне жасаған алғашқы әскери операциясы емес. 2016 жылдың тамызында Сирияның Джарабулус пен Әлбаб қалаларын террорлық топтардан азат ету үшін Эфрат қалқаны операциясы жүргізіліп, бұл әскери қимыл 7 айға созылған болатын. Енді осы материалдан кейін тағы бір қызықты мәліметке тоқталсақ. Жер шарындағы байлар мен кедейлер арасындағы алшақтық үлкейіп, рекордтық деңгейге жеткен. Былтыр жасалған зерттеулер осыны көрсетуде. Бұл туралы кедейшілікпен күрес жүргізетін Оксфам халықаралық бірлестігінің мамандары мәлімдеді. Дәл қазір байлар планетадағы байлықтың 82%-ына иелік етуде. 2017 жылы олардың қаражаты 762 миллиард долларға артқан. Экономистердің есебінше осы ақшаның өзімен ақ әлемдегі кедейшілікті 7 рет жоюға болады. Ал 3,7 миллиард адамның табысы бұрынғы деңгейде қалып қойған. Десе де дүние жүзіндегі миллиардерлердің саны қазір 2000-нан асады. Әр екі күн сайын байлардың бұл тобы жаңа бір адаммен толыға декен.
Бірақ кедейлердің көбею динамикасы бұдан әлдеқайда жоғары. Оксфам өкілі байлар мен кедейлер арасындағы алшақтықтың арту себебін де түсіндірді. Мұның бәрі таза жолмен келді деуге болмайды. Дәулетті адамдардың салық төлеуден қашып, еңбеккерлердің құқығын бұзып, акционерлердің табысын өсіруге ұмтылып жатқан жайы бар. Осы тектес әрекеттерден жыл сайын дамушы мемлекеттер 100 миллиард доллар жоғалтуда. Бұл балалардың денсаулығы, білім алуы сынды салаларды дамытуға жұмсалуы тиіс еді. Осы аптада Швейцарияда Давос форум өтті. Биылғы әлемдік экономикалық форумда негізінен протекционизм мен оқшаулану проблемалары сөз болды. Қаңтардың 23 мен 26 арасында ұйымдастырылған жиынға бұған дейін форумда төбі көрсетпей кеткен біраз елдердің басшылары келді. Олардың арасында Германия канцлері Ангела Меркель мен Америка Құрама Штаттарының президенті Дональд Трампты ерекше атауға болады. Толығырақ келесі бейнематериалда. Осы аптада Швейцарияның Давосы әлемнің 70-тен астам елінен 3000 делегат қабылдады. Бүкіл әлемдік экономикалық форумды ашқан Үндістан премьер-министрі Нарендра Моди протекционизмнен, оқшауланудан аулақ болуға шақырды. Модидің сөзінше тарифтердің көтерілуі, көпжақты сауда келісімдерін жасаудың тоқтап қалуы, трансшекаралық инвестиция тымазайып кеткен. Кейбір елдердің өзімшілдігі жыл артқан сайын күшейе түскен секілді. Жаһандану саясатына түбегейлі қарсы бағытты ұстанып отырған мемлекеттер бар. Бұл ланкестік пен климаттың өзгеріс секілді проблемалармен пара-пар. Біріккен ұлттар ұйымы, дүниежүзілік сауда ұйымы секілді екінші дүниежүзілік соғыстан кейін құралған бірлестіктер адамзаттың ұмтылысы мен арманын орындай алып отыр ма? Бірлігі жоқ әлемде ортақ болашақ түзу ұранымен өткен форумда Модидің бөлектенбеу идеясын Франция мен Германия басшылары да құптағандай. Франция президенті Еуропаның 10 жылдық стратегиясын қайта қарауды ұсынды. Оның айтуынша кәрі құрлықтағы мемлекеттер ынтымақтастығын арттырып күшті Еуропа құруы тиіс. Сондай ақ жасыл экономиканы қолдайтын Макрон 2021 жылға дейін өз еліндегі көмір электр станцияларын жабуды жоспарлап отырғанын айтты. Біз Еуропаны күшті одақ қайналдыру үшін экономика, ғылым мен саясат және жасыл энергетика, әлеуметтік саланы қамтитын стратегиялық жоспарда қайта қарауға тиіспіз. Өз құндылықтарымызды мүддемізді сақтай отырып алға жылжуымыз керек. Достық пен әріптестік орнатқан елдердің қалай қарыштап дамитынын әлем елдеріне көрсеткіміз келеді. Соңғы екі жыл қатарынан Давос форумына ат басын бұрмаған Германия канцлері биыл бұл жиынды назарынан тыс қалдырмады. Ангела Меркель ұлттық эгоизм, популизм, протекционизмді даттап, сыртқы саяси мәселелерде Еуроодақ бірлігін бекемдеу тиістігін атап өтті. Біз өзгеден оқшауланып ешқайда бара алмаймыз. Оған күмәніміз жоқ. Ынтымақтастық дұрыс, протекционизм дұрыс бағыт деп есептемейміз. Әлемдік мәселелерде көп тараптың шешімі ескерілгені жөн. Бұрынғы еуропалық саясат әлі жөнді қалыптасып үлгерген жоқ. Сириядағыдай жаһандық кикілжіңдер көз алдымызда болып жатыр. Бұл сөздердің ақышқа қарата айтылғаны айдан анық. Ал Дональд Трамптың форумға келу-келмеуі біраз интригаға айналған еді. Швейцария тұрғындары болса тіпті Трамптың Давосқа аяқ басуына наразылық шеруін ұйымдастырды. Көп күттірген Трамп Давос форумына ақыры келді. Ол жиында ақш бизнес үшін әрқашан ашық екенін мәлімдеді. Трамптың бастамасымен корпоративтік салық төмендетілгені мәлім. Осыны пайдаланып, халықаралық компаниялар елге инвестиция құйып, жаңа жұмыс орындарын ашсын деді. Халықаралық сауда келісімдерін қайта қарауды ұсынған Трамптың пайымдауынша, ережелер сақталмаса ешқандай еркін әрі ашық сауда болмайды. Мен бұл форумға Америка халқының жағдайы үшін келдім. Мен үшін ең алдымен Америка маңызды. Бірақ бұл оқшаулану деген сөз емес. Барлық елдер өз халқын ойлайды. Америка әлем үшін ашық. Бизнес өкілдері мен инвесторларды біздің елге шақырамын. Американың экономикасы күшейе түсті. Доллар мығым. Бизнес үшін салықты да азайтып жатырмыз. Қазір ақшқа инвестиция құятын нағыз қолайлы кезең. Біздің экономикамыз көтеріле түссе, әлемде гүлдене түседі. Трамп соңғы 20 жылда Давосқа қатысқан алғашқы ақш президенті. Бизнеске жаны жақын ақш басшысы жаһандық элитамен араласып, форумда еуропалық іскерлерге кешкі ас ұйымдастырды. Форум аясындағы сессияда биыл әлемдік ішкі жалпы өнімнің 3,9%-ға дейін өсетіндігін малданып, арқаны кеңге салуға болмайтын айтылды. Айта кетейік, Трамп күні кеше ғана импорттық күн панельдері мен кір жуғыш машиналарға баж салығын 30% қылды. Шетелден ақшқа келетін көп тауардың салығын әлі де өсірмек.
жетекші. Бұл әрине көпті алаңдатып отырған мәселе. Осы аптада сондай-ақ АҚШ Конгресі кітапханасы мен Нью-Йорк қалалық кітапханасы Қазақстан туралы басылымдармен толықты. Бастама болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында еліміздің мәдениет және спорт министрлігінің қолдауымен жүзеге асты. Жалпы Конгресс кітапханасында 156 миллион басылым бар. Онда жылына 1 миллион 800 мың оқырманға қызмет көрсетіледі. Ал бүгінде АҚШ-тың ұлттық кітапханасының сөресінде Қазақстан туралы жазылған қазақ, орыс және ағылшын тілдеріндегі басылымдар пайда болды. Олардың арасында еліміз жайлы тарихи және ғылыми танымдық әдебиеттер, қазақ ақын жазушыларының кітаптары және президент Назарбаевтың еңбек жолы туралы шығармалар бар. Осындай жақсы жаңалықпен бүгінгі хабарымызды қорытындылауды жөн көріп отырмыз. Сіздермен болған және әлем тынысымен таныстырған Саят Жөкенұлы. Келесі кездескенше аман сау болайық.